Қайырлы күн, қымбатты қонақтар және студенттер. Ғылым мен білімнің, кісілік пен ізгіліктің киелі ордасы Қатира Дүтбаева атындағы Атырау гуманитарлық колледжі өңіріміздегі ұстаздық білім беретін ежелгі оқу орны болса, бүгінде кәсіби білімнің қасиетті қара шаңырағы. Бүгінгі білім ордасының қаз басып қанаттану кезеңінде өшпес із, ұстаздық ұлағаттың қайталанбас қолтаңбасын қалдырған, еңбек жолын осы оқу орнында бастаған Қатира Ермекқызы Дүтбаеваның туған күніне орай өнеге сағатын ұйымдастыру дәстүрге айналған.